Сіздер барлықтарыңыз білесіздер, таңертең асқазанға жылы бір стакан су ішетін болса, ол өте пайдалы екен. Ал егер сол суға сіз тағы да менің ең жақсы көретін ұнтағымды қосып ішетін болсаңыздар, оның пайдасы 2 есе көп. Осы ұнтақ туралы білгіңіз келсе, ары қарай тыңдаңыз. Қазір мен сізге қызық ақпаратпен бөлісетін боламын. Бәріне сәлем, қалдарыңыз қалай? Бүгін мен сіздермен бір керемет ұнтақ жайлы сөйлескім келіп тұр. Қазір экологияға байланысты барлық адамзатында бір проблема бар міндетті түрде. Және де сұлулық жағына келетін болсақ, тіс ағарту, бет ағарту, асқазандағы иісті кетіру, шашты қалпына келтіру, тырнақты тез өсіру деген сияқты мәселелер жиі кездеседі. Соның бір шешімі бар. Ол ұнтақты күніне 1 рет пайдаланатын болсаңыз, сіздің организмдағы жетіспеген дәрумендердің бәрін қалпына келтіріп, керек өзіне мөлшерде алып қалпына келтіретін болады. Ол қандай ұнтақ десеңіз, ол бізде куркума. Көбінде біз қиналатын заттар, ол қыздар біздің бетіміз, шашымыз, тырнағымыздың әдемі өзің табиғи қалпында ұстау. Ол табиғи қалпында дені сау ұстау үшін біз ол өт жолын асқазанымызды тазалау керек екені бәрімізге мәлім. Оның ең тез және арзан жолы ол куркума. Куркуманың адам ағзасына бір зияны жоқ. Сол үшін оны күнде пайдалануға болады. Куркуманы біз қалай пайдаланамыз? Тиімдірек болу үшін күнде таңертеңгісін 1 стакан суға жарты ас қасық салып ішетін болсаңыз, организмдағы бүкіл шлактардан, бактериялардан тазалып, сізді жақсы қалыпты жұмыс жасауға көмектесетін болады. Бұл куркуманы біз тек қана сумен немесе сүтпен араластырып емес, әр дайындаған тамағымызға не болмаса жарты ас қасық салып отыратын болса, пайдасы бүкіл біздің отбасымызға көмегі тиетін болады. Мысалға ретінде тауық етіне, сиыр етіне, жылқы етіне, жұмыртқаға да қуырып жесеңіз, сорпаңызға да қоссаңыз, таңғы асыңызға да қоссаңыз, кофеге де кішкене қосаңыз, ешқандай зияны жоқ. Әр адам баласы күніне жарты қасық куркуманы не болмаса тамаққа, не болмаса ішетін сусыны араластырып ішетін болса, сіз еш өкінбейсіз, тек қана рахмет айтатын боласыз. Куркуманың адам ағзасына пайдасы мен және дәрумендері өте көп. Куркуманы жиі пайдаланатын адамдар, олардың дене қақсауы, буын қақсау ауруымен қиналмайды. Және де ол кісілер бізде тұмаумен, жаңағы жұқпалы аурулармен өте сирек ауыратын болады. Ең бастысы маған қатты ұнайтыны куркума біздің тісімізді ақ, әдемі қалпында ұстауға және дені сау қалпында ұстауға өте жақсы көмектеседі. Куркуманың адам ағзасында жетіспей тұрған дәрумендердің бәрін өзінің қалпына келтіріп, яғни баланста ұстауға өте жақсы көмектеседі. Куркуманың зиянынан гөрі пайдасы өте көп. Ең қызығы, куркуманы күнде пайдалануға болады. Яғни жылына 365 күн болатын болса, сол 365 күн ішуге болады. Басқа дәрумендер сияқты 3 ай или 1 айдан кейін үзіліс жасау керек. Ал бұл жерде оның ондай зияны жоқ. Сол себепті міндетті түрде ішіп көріңіз және пайдасы тисе маған астына комментарияға жазып кетіңіз. Дені сау және бірге сұлу болайық.